азабын жүрген білер, жоқ, біз бүгін асфальты жоқ, азабы көп, алыс жолдар туралы айтпаймыз. Біз бүгін қала ішілік тақтайда тегіс тротуарлар туралы тақырып қозғайтын боламыз. Мұндай жолдар қала өркениетінің, қала мәдениетінің, тіпті гигиенаның, яғни тазалықтың үлгісіне айналды. Елордада тротуарлар шығаратын арнайы зауыт бар. Біз бүгін осы процесті басынан аяғына дейін көрсететін боламыз. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Эфирде Мэйдэй кейзет бағдарламасы, және мен Гүлжан Марқабаева. Тротуар төсемдері қазір Қазақстанда танымал құрылыс материалы. Оның отаны туралы сіз ойланып та көрмеген болуыңыз мүмкін. Онда біз бүгін айтамыз. Тротуарлар тарихы сонау Голландиядан басталады. Бұл елдің құрылысшылары жол салуға қажетті тасты алмай, қатты қиналған көрінеді. Ойлана келе жасанды тас өндіруге бел буады. Осылайша тротуар төсемдері технологиясы пайда болады. 19-шы ғасырдың басында голландиялықтар көпірлерді, жолдарды салу үшін тротуарларды көп қолданды. Жасанды тасты жасаудың голландиялық жетістігін уақыт өте көршілдерде мойындай бастады. Осылайша жаңа технологияны тұтас Еуропа елдері ақыш қолдана бастады, кейін бұл құрылыс материалы бізге де келді. Қазақстанды құрылысшылар әуелде тротуар плиткаларын өзге елден сатып алатын, тонналап. Енді өзіміз жасаймыз. Елордадағы индустриалды аймақта орналасқан мына зауытта 100% қазақстандық тротуарлар жасалады. Кәсіпорын тәулігіне 3000 шаршы метр жол төсеніштерін шығарады. Тротуар төсемдерін жасау процесін бас аяғы 6 кезеңге бөлуге болады. Өндіріс шикізатты қабылдаудан басталады. Ең басты қажет компоненттер – құм және цемент. Цемент нандай алып бункерлерге салынады, өндіріс тілінде оны силос деп атайды. Келесі кезең – бетон қоспасын әзірлеу. Мынадай алып араластырғышқа қажет мөлшерде цемент, құм салынады. Түсті тротуар керек болса, бояу қосылады. Қажет болса, қиыршық тас, әрі химиялық қоспалар салынады. Мұқият араластырылады, өнім жартылай дайын деген сөз. Мынау пресс-форма деп аталатын құрылғы. Яғни алынған қоспа нығыздалатын, әрі қажетті формаға келтірілетін жер осы. Тротуар төсеніштер тапсырыс берушінің қалауымен түрлеше жасалады. Биіктігі, түсі, тіпті пішіні де түр-түрімен әзірленеді. Бұл тротуарлар төселетін алаңға байланысты. Мысалы, жаяу жүргіншілер жолына қалыңдығы 60-80 мм төсеніште жарамды. Ал жеңіл көлік үшін қалыңдығы кемінде 80 мм-лік плитка қолайлы. Егер олар қылы жүк көлік өтетін болса, оның қалыңдығы 100 мм-ден кем болмауы тиіс. Жаңа ғана өндірістік желден шыққан өнім бірден қолданысқа жіберілмейді. Температурасы плюс 30-дан жоғары, әрі ылғалды жерде бір тәулік тұруы тиіс. Кәсіпорын үшін ең бастысы сапа. Себебі соңғы жылдары мұндай жол төсеніштерін шығаратын зауыттардың саны көбейіп келеді. Яғни бәсеке пайда болды. Оған шыдас беру үшін өнім мінсіз болуы тиіс. Дайын өнімнің әр партиясы мына зертханада сынақтан өтеді. Стандартқа сай болса ғана тапсырыс берушіге жөнелтіледі. Сапасынан мін табылса, сол өндірістік желден шыққан өнімнің барлығы қоқысқа жіберіледі. Тротуарлы төсеніштерді төсеуде артық етпейтін бір нәрсе болса ол талғам. Бұл материалды пайдалана отырып, кез келген ауланы ландшафт өнерінің туындысына айналдыруға болады. Тротуарлар шоурумы, зауыт шығаратын жол төсеніштердің барлық түрін осы жерден көруге болады. Түсі әртүрлі, пішіні де әртүрлі, ал ең бастысы сапалы, әрі 100% қазақстандық. Қазақстанда тротуарлар осылай жасалады.